Мемлекетіміздің қорғанысына үлес қосқан әр азамат енді ел қорғаны ведомстволыққа медальмен марапатталады. Бұл туралы қорғаныс министрі Сәкен Жасұзақов, мемлекеттік рәміздер ведомстволық және оларға теңестірілген өзге де наградалар геральдикасы мәселелер жөніндегі республикалық комиссия отырысынан кейін айтты. Мемлекеттік хатшы Гүлшара Әбдіқалықованың төрағалығымен өткен дөңгелек үстелде мемлекеттік рәміздердің 25 жылдығын атау бойынша іс-шаралар пысықталды. Қызметімен ерекшеленіп көзге түскен генералдар, офицерлер мен сержанттар, қатардағы сарбаздар мен ел қорғанысына үлес қосқан қарапайым азаматтар да бірінші және екінші дәрежелі ел қорғаны медальдарымен марапатталатын болады. Елбасы біздің ұсынысты қолдап отыр. Биыл Қазақстан Республикасы қарулы күштеріне 25 жыл толады. Мерейтойға орай бірнеше қызметкерімізді марапаттап қаламыз ба деп отырмыз.